Мен Абай Еркінұлы 1995 жылы Райымбек ауданының Нарқұлақ ауылында дүниеге келдім. Осы өңірден Бердібек Соқпаев атындағы орта мектепті 2012 жылы тәмамдап, сол жылы Шет тілдер және іскерлік карьера университетіне оқуға түсіп, аталған оқу орнын 2016 жылы тәмамдадым. Енді оқуды аяқтағаннан кейін жаңа маманға, жас маманға, оның үстіне тәжірибесі жоқ маманға жұмыс табу кішкене қиындау болады. Сол себептен Алматы қаласында әртүрлі сауда орындарында, қоғамдық тамақтану орындарында даяшы болып қызмет атқарып жұмыс істеп жүрдім. 2018 жылы туған жеріме Нарынқолға аудан орталығы мәртебесі берілгендігін естіп қатты қуандым. Сол себептен сол жылы 2018 жылы туған жерім Нарынқолыма келдім. Келген бетте әкімшіліктен жұмыс сұрап бардым. Ол жердегі кісілер қазіргі Райымбек аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар мемлекеттік мекемесінен жұмыс ұсынды. Қазіргі таңда осы аталған мекемеде сектор меңгерушісі қызметін атқарамын. Осы туған жеріме келіп, отбасы құрдым, шаңырақ көтердік. Жұбайым, жолдасым оқу орнын тәмамдаған соң ауылдық ауруханада медбике болып жұмыс істейді. Осылайша жастардың жұмысқа тұрып, аяқтан тұрып кетуіне қолдау көрсетіп жатқан облыс басшылығына, оның ішінде өңір басшысы Амандық Ғаббасұлына үлкен рахметімізді айтамыз. Жастар қазіргі таңда жұмыс тауып, ауылымыз көркейіп гүлденуде. Осы үшін де облыс басшысына үлкен алғысымды білдіремін.